Баршаңызга сәлем достар. Сиздер менен бирге Нур Шахар. Бүгүн сиздерге багет сумкасын тогуп үйрөтөмүн. Менин арнамдан алыстамай, арнама жазылууну унутпай, видеомду соңуна дейин караңыздар. Олай болса, өз жумушумузду баштайбыз. Бизге кажеттүү курал усундай жип. Менде бул жип турецкий жип, макраме деп аталады. Жүз грамм. Қанша метр екенін мына жерде мен шеп білмей тұрмын. Жүз граммдық осындай турецкий жіп. Кез келген магазиннен алсаңыздар болады. Макраме жіп көп магазинде болып жатыр. Ең алдымен достар, осылай жібіміздің басын күйдіріп аламыз. Өйткені бұл өздігімен сөгіліп кететін жіп. Сонан кейін бізге қажет орал кручок. Кручок менде номер 4. Және де осындай екі түрлі маркер. Екі штук болады. Ең алдымен достар. Неке, осылай ілмек іліп. Ілмек жасаймыз да. 45 воздушный петля тереміз. 1, 2, 3, 4, 5. Мінекей мен 35, 45 столбик, 45 воздушный петля тердім. Енді тоқу үшін 1 воздушный тағы тереміз. Одан кейін, мінекей жұмысымыз осылай бұрамызда, осы жерде бастап столбик. 5 накид тоқимыз. 1 2 3 4 5 2 көрдіңіздер ғой. Дәл осылай столбик 5 накидті соңына дейін тоқып шығамыз. 45 воздушныйды 45 столбик 5 накидке айналдырамыз. Мінекей достар, мен 45 воздушный петляны 45 столбик 5 накидке айналдырдым. Енді осы жерден жұмысымызды осылай бұрамыз. Содан кейін міне тұрған, мынау бірінші тұрған петлядан бастап ілеміз да бірге қосып жүреміз. Көрдіңіз ғой, келесіден бастап тоқимыз. Тек бір жақ бетін ғана, сыртқы жақ бетін, өзімізге қараған ішкі жақ емес, сыртқы жақ бетін іліп столбик воздушный ой, кешіріңіздер, столбик 5 накид тоқимыз. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 столбик 5 накидтен кейін енді келесіне 2 столбик 5 накид тоқимыз. 1 және де 2. Көрдіңіз ғой? Енді одан кейін келесіне тағы да дәл солай. 1 2 енді әрі қарай 17 столбик 5 накид тоқимыз. 1 2 3
4 5 6 7 Keşirim sorayım. Ne yerde biz hatırlayıp gittim. İşte mi? 2 stolbik bez nakitten kiyin. 1 stolbik bez nakit okuyumuz. Ondan kiyin ta da 2 stolbik bez nakit okuyumuz. So kese bize 9 stolbik bez nakit okuyumuz. Sodan kiyin 1 közge 2 stolbik bez nakit. Yani pribavka jasayımız. Sudan kiyin tağı da 1 stolbik. Ondan kiyin tağı da 1 közge 2 stolbik okuyumuz. Sodan kiyin barıp 17 stolbik nakit okuyumuz. Ha, stolbik bez nakit okuyumuz. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 Sonra kiyin 17 Şimdi o şerden kelesi dal mına betindegidey i bir közge 2 stolbik bez nakit okuyumuz. Mineki 1 2 4 okudum. Odan kiyingi közge 1 Odan kiyingi tağda 2 1 2 Odan kiyin ari qaray 9 stolbik nakitim. Bez nakitim 1 2 3 4 5 6 7 8 9 Міне бізде мына жерде 2 көз қалды. Енді бұл 2 көзді қараңыз. Біреуін Осай аламыз да. Бай өткіземіз. Көрдіңіз ба? Енді осы жерден осылай жұмысымызды бұрамыз. Мына жер қала береді. Көрдіңіз ба? Осы жер қала береді. Енді жұмысымызды бұрып. Мана тұрған біріншіден бастамаймыз. Одан кейін қараңыз. Adam bastap. Manau men. Mine nabir. Na jaq bette turgano. Eñ birinchi turgan. Qırşı. Bana ışkı jaq betin toqmay. Sırtkı jaq betin toqıp et. Dal sonu na ışkı jaq beti qalğan toğın. Dal sonu endi ekeuin qosıp mine. Osay toqıymız. Olmasa birini çıkarıp jüreyimiz. Ondan keyinden bastap toqıymız. Sana oturup 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 toqıdıq. Endi osı jerde qaraңız mine. Astı men üstü sәйкес келмейді sol себепті. Now mine. Atır ғой. Бізде жаңа жоғарғыда екеуінде, мына жоғарғы ең соңғы жаңа қатар тоққан кезде 2 столбик тоққанбыз. Ал астындағы
қатарда екі столбик тоқпағанбыз, сол себепті үстіңгі екі қатарды жерге тоқимыз бір көзге. Түсінген боласыздар, деп бірақ міне мынаны алдық та мына жаққа бір тоқимыз. Дәл солай мына келесі көзді аламыз да екі тоқимыз. Көрдіңіз ғой? Көрдіңіздер ғой? Енді келесі бір. Бірге бір тоқимыз. Одан кейін тағы да дәл жаңадай қайталаймыз. Астың көзден біреу, үстің көзден екеу қып. Бір. Келесі көзді астың жаңағы бірінші столбикпен столбиктің несімен тоқимыз. Көзімен көрдіңіз ғой? Көрсетейін, мінекей. Міне, көрдіңіз астындағы. Сонымен қосып, үстін бірге тоқимыз. Енді осы жерден бастап, қайттан келесіден бастап, 17 столбикінен кейін тоқимыз. 1. Біріншін осылайынан қатап қоямыз маркерді. Бір. Екі. Үш. Төрт. Бес. Алты. Жеті. Сегіз. Тоғыз. Он. Он бір. Он екі. Он үш. Он төрт. Он бес. Он алты. Он жеті. Он жетін тоқып болдым. Осы жерде маркер адаймыз. Енді мына жерде дәл жаңа бағанағыдай қайталағандай жасаймыз. Астыңғы көзге біреу, үстіңгіден дәл сол көзге астыңғыға тоқимыз. Үстіңгіден екеуді астыңғы біреуге тоқимыз ғой. Екеу тоқыдым. Келесі көз. Бірге. Біреу. Одан кейінгі екі көз. Астыңғы бір көзге. Біреу. Міне келесі көз. Дәл сол астындағы көзге. Екеу. Көрдіңіз ғой. Енді әрі қарай. Әдеттегідей. Бір. Үш. Төрт. Бес. Алты. Жеті. Паник тұрған енді келесі. Ең соңғы көзді аламыз да. Ал жерден бірінші бастап шығарып аламыз.
Енді қайта жұмысымызды ұстап бұрамыз. Мына жерден бастап, қайтадан бастаймыз. Аламыз да, шығарып жібереміз. Келесіден бастап тоқимыз. Ол келдік. Енді осы жерден не? Мына маркердің алдындағы біреуден бір көсі қалады, сол жерге екі стоп X накидін тоқимыз. Бір. Қайтадан тағы да соған. Екі. Көрдіңіз ба? Енді маркер тұрған жерден тоқимыз. Bir. Qaytda markerni bergi betine qadaymiz. Markerga deyin, markerden keyin bir pribavka jasaymiz. Pribavka deganimiz, ya'ni qo'shib olmalı bir stolbik üstüne iki stolbik toqu. Markerde aldım. Stop X nakini tokudum. Stop X nakini tokudum. Kelesi stop X üstüne. Bir. Eki. Eki stop X nakini tokudum. Одан кейін әрі қарай стопик без накидпен тоқып кете береміз. Мен жерде екеу қалды, екеудің. Алдым. Осы жерден. Алдымда осылай шығарып жердім. Жұмысымызды кері бұрамыз да, мына жерден бастап, қайтадан алып, тоқимыз. Бізде осылай міне, осылай қиғаш болып кете береді. Мына жерге дейін тоқып алыңыздар. Мінекей, енді мен сізге мына жерді көрсетіп жіберейін. Мына жерде бізде астыңғы қатарды көрдіңіз ғой, міне 1, 2, 3. Міне көріп тұрсыз ғой, 3 көз тұр. Ал үстінде 1, 2, 3, 4 көз тұр.
осы жерді қалай келтіреміз? Міне мына жерге үстіңгісімен қосып, міне ана келесі көзді қосып тоқимыз. Міне. Бағанағы көрсеткенімдей астыңғы бір көзге үстіңгі екі көз тоқимыз. Одан кейін натуру bir gözümüzü osulay toqıdıq. Endi kelesi gözümüzge. Qazır küçük durunuz. Aminki. Kelesi nak gözde. Dəl sol astıngı gözge toqıyımız. Eki. Sudan kiyin. Bizde tenges etmine. 2'de 2 bop tenges et. Endi biz маркердің алдындағы көзге прибавка жасауымыз керек. Сол үшін мына жерде бір көз тоқимыз. Міне, астымен қосып. Астымен қосып бір көз тоқимыз. Одан кейінгі көзді прибавка қосып тоқимыз. 1 2. Яғни бір көздің үстіне екі көз тоқу. Келесі маркерді алып әдеттегідей тоқимыз. Мына жерге маркерді қадап белгілеп қоямыз. Енді келесі маркерге дейін столбик без накид тоқимыз. Мінекей дәл осылай мына жерге дейін тоқып алыңыздар. Мен маркерге дейін тоқыдым. Енді осы жерден ары қарай дәл жаңағы үлгіні қайталаймыз. Мына жерде бір столбиктің үстіне 2 столбик тоқимыз. 1 2. Одан кейін 1 столбик тоқимыз. Одан кейін астыңғы 1 көзбен үстіңгі 2 көзді қосып тоқимыз. Мінекей. Енді келесін тоқып кете береміз ары қарай. Енді ең соңғысын міне алдық. Бірге салып, тарт. Бірге қосамыз да жұмысымызды кері бұрып, келесі көзімізге салып, бірінші көзімізге. Мұны бірге шығарамыз. Әрі қарай бірге столбик без накид тоқып кете береміз. Бұл сумканда ең маңыздысы осы. Дәл осы қатар. Енді ешқандай өзгеріссіз дәл жаңа алдыңғы қатарды қайталап тоқимыз. Дәл солайынан сіздер 10 қатар тоқуыңыздар. Мінекей достар, мен тоқып болдым. Енді кезекте осы жерден бастап қараңыздар. Бір столбик іліп аламыз. Одан кейін мына мына жағынан көрдіңіздер ғой. Осылай айналдырып тоқып шығамыз. Оны қалай тоқимыз? Оны міне. Өзі арасында тұр столбик. Әр қатардың басын мына жердегі маркерді алып, енді маркерлер бізге керек емес, мына жерге кеп қадаймыз. Бұл бізде жұмысымыздың басталған жері. Не көрініп тұр ғой, көрініп тұр ғой. Осы әр жерде осылай. Әр қатардың басталуы осылай тесігіп
көрініп тұр. Сол жерлерден өсіп тоқып шығамыз. Мінекей достар, мен тоқып болдым. Енді осы жерден, мына жерде мен тоқып болғаннан кейін мына жіпті осылай ішіне ортасына жасырып жібереміз. Осылай ішкі жағына жасырып жіберсеңіздер болады. Басын жіптін міндетті түрде күйдіріңіздер, себебі бұл макраме деген жіп өздігімен сөгілетін жіп. Мінекей достар, бізде осындай форма шықты. Енді сіздер келесі бетінде тоқып алуларыңыз керек. Міне, менде екі беті дайын. Сіздер де осылай тоқып алыңыздар. Міне, қараған. Неше қатар тоқу керектігін білмей жатсаңыздар, міне, осы қоясыздар да. Одан кейін санап шығыңыздар міне. Мына тұрған жерден бастап 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. 12 қатар тоқимыз, содан кейін жан-жағын осылай тоқып шығамыз. Өстіп екі жағын сумканы тоқып аламыз. Енді достар, біз жанын тоқимыз, жанын тоқу үшін тағы осылай жіпті алып аламыз да. Осылай алып, енді 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 воздушный теріп, 7-шін тоқуға арнаймыз. Содан кейін мына жерден бастап столбик без накид тоқып, қатты тығыз болсын десеңіздер, дәл жаңа сумканың екі бетін тоқығандай қылып, бұны да дәл солай тоқып шықсаңыздар болады. Бірақ мен олай емес, мен столбик без накидпен тоқып шығатын боламын. Мінекей, 6 воздушныйды столбик без накидке айналдырдық. Енді осы жерден 1 воздушный іліп, жұмысымызды кері бұрып, мына жерден міне астынан бастап тоқимыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Міне. Дәл осылайынан қайталап тоқи береміз. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Мінекей достар, дәл осылайынан
біз полностью өстіп айналдырып, айналым тоқыймын. Әне, мана ұзындықты тоқып алатын боламыз. Дәл осы ұзындықты мана жерден ұзын қылып, мана жоғары қарай ұзын қылып тоқып аламыз. Мінекей достар, мен тоқып алдым. Енді осы жерден бастап, біз жаңа айтқан сумканы сумканан осылай айналдырып алып келіп мына жерге дейін тоқыдым. Көрдіңіздер ғой? Енді мен ұстайтын жерім қолым. Қолға ұстайтын жері де сетка қылып тоқимын. Ол үшін қараңыздар, бір петля, екі, үш петля тереміз, одан кейін тағы да төртінші петля тоқып аламыз да, одан кейін крючокқа жіптеліп, бір көз тастап, келесі көзге неке столбик снакинг тоқимыз. Одан кейін бір воздушный петля, бір, одан кейін крючокқа жіптеліп, бір көз тастап, келесі көзге столбик снакинг тоқимыз тағы да. Тағы да бір воздушный, одан кейін мына жер тастап, мынаған тоқимыз. Екі. Бізде осына сетка тұрады. Дәл осыны қайталай береміз. Бір, екі, үш, төрт. Крючокқа жіптелеміз да, келесі бетін айналдырып, мына сетканың үстіне тоқимыз. Ең бірінші тоқып алған сеткамыз. Соның үстіне тоқып кете береміз. Одан кейін бір воздушный, мына сетканың үстіне тоқимыз. Одан кейін тағы бір воздушный. Енді мына жерде қараңыз. Міне, 1 2 3. Мына бастан бастап санаймыз. 1 көрдіңіз ғой, 1 2 3. Үшінші столбикке апарып тоқимыз. Сол кезде осындай сетка шығады. 1, 2, 3, 4. Жұмысымызды айналдырамыз. Дәл столбиктің үстіне столбик тоқимыз. Бір воздушный, столбиктің үстіне столбик. Қайтадан воздушный. Мына жердегі 3, 1, 2, 3. Үшінші столбиктің үстіне, үшінші воздушный үстіне тоқимыз. Столбик снакинг. Неке, дәр осылайынан мына ішкі аралық тоқимыз. Ол біздегі ішкі аралық, мына жаққа былай, міне мына ішкі аралықты осылай тоқсақ, мына жаққа былай қол шығады. Дәр осы ұзындықты тоқып шығамыз. Неке достар, мен тоқып алдым. Менде сетка осылай болып шықты. Яғни бұл біз иығымызға асатын жері, қолымызға ұстайтын жері. Енді достар, мына басымен мына басын бірге қосамыз. Ол үшін осылай беттестіріп, бірге тігіп шықсаңыздар да болады. Еумаса, столбик без накидпен мен сияқты қосып шықсаңыздар болады. Бетіп. Столбик без накидпен қосып шығыңыздар. Мінекей достар, осылайынан қосып шығамыз. Ешқандай қиындықсыз осылай қосылып тұрады. Енді мына басын күйдіріп аламыз. Басы күйдіріп, жіпті ортасына жасырып жібереміз. Нанда жасырып жібереміз. Неке жасыратын жасырып, осылай жұмысымызды аяқтадық. Енді, достар, біз
Мына аузына, міне, мына аузға, мына жағына осылай замок қоямыз. Замоктың екі жағына қоятын қоятын жақтау тоқимыз. Ол үшін 4 столбикасына кейдім. 4 воздушный тереміз. 1, 2, 3, 4. Содан кейін адам бастап тоқимыз. Столбик без накидпен тоқимыз. Ешқандай қиындықсыз. Осылай жұмысымызды айналдырамыз да, дәл түбінен келесі қатарды бастап, кәдімгі жай столбик без накид тоқимыз. Бір воздушкамен көтеріп, одан кейін келесі столбиктерді тоқып кете береміз. Ешқандай қиындықсыз. Міне, дәл осылайынан мына замокымыздың ұзындығына дейін тоқимыз. Яғни мына жаққа дейін. Осылай тоқып аламыз екі жағына. Дәл осылай қылып. Мінекей достар, мен екі жағына тоқып алдым. Екен дайын жағында бұлай. Және осылай. Енді осыны көрінбейтін жіппен, осымен түсте жіппен, еумаса жилкімен осылай екі жағын қосып тігіп аламыз. Мінекі достар, мен самоктың екі жағын осылай тігіп алдым. Сізді дәл өстіп. Тұғы алсаңыздар. Енді достар, біз өпші бәрін біріктіреміз. Мына жерді, мына жерге осылай орналастырамыз. Ол үшін әр жерін маркермен қадап аламыз. Осылай.
Neki. Мустай қадап шығасыздар. Мына тұрған жақ беті. Бұл сетка жақ беті қолға ұстайтын жері. Енді мынаны мұслай бастан бастап маркет алып осы бастан бастап столбик безін әкетпен тоқып шығамыз. Тоқып шықсаңыздар да болады, жай ғана инемен тігіп шықсаңыздар да болады. Осылай әр столбикті қалдырмай тоқып шығамыз. Қатардың соңына тоқимыз, соңына дейін тоқимыз, яғни осы жерге дейін айналдырып әкеліп тоқимыз. Мінекей, мен мына бетін тоқып болдым. Енді мына басын күйдіріп, келесі бетінде дәл солай, осылай орналастырамыз. Мінекей достар, мен осылай екі жағын қосып тоқып шықтым. Менде осылай шықты, сумкам осылай. Мына жерден осылай кнопка басаңыздар да болады, не болмаса. Мен дайындап алған, мына тұрған замокты осылай дәл жаңағыдай қосып шығамыз. Екі жағында тігіп еуімаса жаңадай дәл ана екі шетін қосқандай қылып қосып шығамыз столбик безін әкетпен. Мінекей достар, мен ішін тоқып болдым. Енді қараңыздар. Мен мына жерде кішкентай замок салдым, сондықтан сіздер үлкен замок салыңыздар. Мына жерде икем келмей жатыр, кішкентай замок. Мінекей. Сумканың іші. Мына жердегі артық жіптерді жасырып, жасырып кетеміз. Мына тұрған жіптерді барлығын жасырып кетеміз. Осы жіптердің бәрін жасырыңыздар. Мінекей достар, біздің сумкамыз аяқталды. Мына ручкасын ұзын қылып тоқсаңыздар да болады. Маған осылай ұстап иық қасып жүрген ұнайды, қысқа қылып. Сол үшін осылай тоқыдым. Осылай безендіріп сәндеп қойсаңыздар болады. Сіздерге де тоқып үйренуге кеңес берем. Егер сіз тоқыманы тоқып білмесеңіз, менің арнамда нөлден бастап тоқып үйрену сабағы бар. Сол сабаққа кіріп, тоқып үйреніп, осындай әсем де әдемі сумканы өзіңізге тоқып алсаңыз болады. Видео ұнаса лайк басыңыз. Арнама жазылмаған болсаңыз,
Şazla gittiniz. Менің видеомды 70% тіркелмей көреді екен, сол себепті менің видеом ұнаған болса, тіркеліп кетуіңізді өтінемін. Осымен видео аяқталды. Келесі видеода жүздескенше, сау болыңыздар.